Сонымен қатар мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев мерекелік шара барысында жүрек жылуы қайырымдылық акциясына қатысты. Оның басты мақсаты Наурыз айы бойына халықтың әлеуметтік осал топтарына қамқорлық көрсетіп, көп балалы отбасылардан, мүмкіндігі шектеулі жандардан, зейнеткерлерден келіп түскен хаттарда жазылған өтініш-тілектерді орындау. Еріктілер мемлекет басшысынан сандықтан алғашқы хатты алып оқуды сұрады. Қасым Жомарт Тоқаев хатты оқып, оның иесінің тілегі орындалатынын жеткізді. Осынау игі істі бастаған жастарға ризашылығын да білдірді.